Алы панадан туады. Өткен жылдың маусым айында Ақтөбеде болған ланкестік шабуыл кезінде ерлігімен көзге түскен сарбаздардың аналарына құрмет көрсетілді. 66-да 55 әскери бөлімінің ұжымы батырда туған аналарға гүл шоқтарын ұсынып ән арнады. Қанды оқиға болған күні кезекшілікте тұрған сержант Ғабит Балжанов пен Рахмет Сатыбай, қатардағы жауынгер Еламан Жәнділов және ефрейтер Жеңіс Табынбаевтың аналары мерекелік кештің құрметті қонағы болды. Сонымен бірге міндетін мүлтіксіз атқарған әскери бөлімнің медбикесі Ирина Балмағанбетова мен оның анасына да сый құрмет көрсетілді. Әскери бөлімнің өнерпаздар ұжымы ана туралы әндер орындап өлеңдер оқыды. Біздер аналар, баламыз қызметте күзетте тұрғанда қорқып отырамыз. Қорққан мен ол отан қорғау міндеті. Сол себепті ерлік жасағанына қуаныштымыз. Әрқайда айтамыз, сендердің міндеттерің отанымызды қорғау, Қазақстанымызды қорғау. Еш нәрседен қорықпаңдар, жақсы жүріңдер. Сонда айтып отырамыз ақылымыз. Патриоттық сезім тәрбиелеу, отанды қорғауға дайын тұру, оны ана тәрбиелейді. Олардың балалары ерлік көрсеткен. Өз міндетін халықтың алдында атқарып, жақсы атқарып, өлімнен қорықпай, өз міндетін орындаған.